Сәлем достар, келіп қалдыңыз қалай? Сіздермен Динара Ибраева и бүгінгі Қазақ ТВ 92 каналында мен ендігі махаббат қарым-қатынастар туралы тақырыптарына арналған жаңа ақпаратпен. Үмітсіз сезінген ахуалда ащы махаббаттық тәжірибелерімізге қарамай, ары қарай да қалай махаббат іздеу шараларын позитивті жалғастыруға болатындығы туралы. Ал нақтысы кездесу кештерін қалай тәтті, тағы продуктивті өткізу, қабылдау туралы ақпаратты жеткізейін деп тұрмын. Себебі қарапайым өмірде талай адамдарда шынайы махаббатқа сеніп, кездесу кештері қалаушы нәтижелер бермегеннен соң, мүлдем мен ешқашан ондай кештерге басқа шықпаймын, үмітімді үздім деп, тола жүректерін кілтке жабушы, яғни жағымсыз нәтиже себебі әші шындықты қабылдаушы жандар үшін қалай ары қарайда ренжімей кері мағынада қуанышпен, позитивпен кездесу кештерін рақат алуға болатындығы туралы тиімді кездесу кеңестермен бөлісейін деп тұрмын. Бірінші, кездесу танысу кешінен нақты мақсат адаммен байланысты құру туралы. Себебі кездесу кештері ол сізге бір жұмысқа тұратын собеседование болмай, кездесу кешінің шынайы мәні келесі сұрақтарда. Екеуміз арамызда байланыс пайда болватыр ма? Сыртқы тұру маған ұнады ма? Осы нақты адаммен бірге болу маған ұнаватыр ма? Ол маған адам ретінде қызықты ма? Көңілді ма? Мен лайықты құрметпен назар аударватыр ма? Деген қарапайым сұрақтар сізге кездесу кешінде көмекші болады. Ал біз болсақ, одан да үлкен үміттермен бірінші кездесу кешіне келіп, жақсы, болашақтағы күйеу немесе әйел болар мекен? Екеуміз ертең өсіретін болашағы жақсы ата немесе ана болар мекен? Бағалар мекен жалпы? Ақшасы жеткілікті ма? Деген ойдар. Тағы да біздің үміттеріміз бірінші қаласаңыз басқа ерте кездесу кештерінде шынайы кім екендігін түсінуге кедергі ететін тосықтар деп табылады. И жалпы өмірімізде бірінші рет көріп тұрған адамға соншалықты үлкен үміттерімізді жүктеу әрекетіміз мүлдем орынсыз болады. Сондықтан ендігі кездесу кешіне шығар алдын әдеттегі барлық келешекпен байланысты үміттеріңізді ұмытып, орнына дәл сол кездесу кешінде өзіңіздің сезімдеріңізді анализ қылуға тырысыңыз. Қызығушылықпен араласып, тіпті кіші бір қандайдыр ойын ұйымдастырып, максималды өзіңізге де басқа адамға да көңілді, жеңіл, қызықты кешті ұйымдастыруға әрекет қылыңыз. Себебі кем дегенде жаңа адам туралы жаңа қызықты ақпаратты үйрену үшін кешке шыққан дұрыс болады. Яғни нақты сұхбаттан не алам, не үйренем демекші. Ал мен оған ұнайым ба, немесе ол маған ұнар ма екен деген сұрақтар тағы да керексіз қысымды пайда қылдырып, өзіңіздің асыл мінезіңізді көрсетуге кедергі болады. Ақырында, шынымен ендігі кездесу кеші жұмысқа кіретін собеседование секілді көрінбесін десеңіз, Google-дан сұрауға арзымды, қызықты, тағы да өзгеше сұрақтар тізімін қарап, ішінен әлбетте өзіңізге тән болатын, қызықты бұл көрінетін терін таңдап, әрине басқаларға қарағанда азғантай көңілділеу, үздіктеу көрінуге тырысыңыз. Мүмкін дәл сол себебі ол кешке келген адамымызда өзін басқа жағынан өзінің жарқыратушы болады. Екінші, кездесу кеші жағымсыз өткен жағдайда уақытым бекерге кетті дегенің орынсыздығы туралы. Себебі шынымен кейбір кездесулерде біз шын досты артыратын, немесе өлдім дегенде өзіміз туралы талай ақпаратты үйренетін боламыз. Ары қарай барлық кездесуге шыққан адамдарға бірдей ұнау немесе ұнату ол өтірік. Кейде бір адам физикалық қатты ұнап, мінезімен сәйкес келмеуі мүмкін. Кейде теріс ахуал, мінезі керемет бола тұра, түрімен тартымды болмауы мүмкін. Дегенмен ол уақытын өтті деген сөз емес, себебі танысу әрекеті шынымен адамды тану тәжірибесі туралы. Мүмкін өзіңізді көбірек танып, адам көріп, өзіңізді ұстау, өзіңізді тартымды көрсету, тағы басқалар сізді армандап келуші махаббатыңызға жету үшін дайындап келіп атқан сабақ ретінде көру керек. Яғни, идеалды адамыңызды кездесуден бұрын, сіз өзіңізге шексіз сенім артырып, жасалған мүмкін басқалармен өзіңіздің қателіктеріңіздің үстінде анализ қылу арқылы дамып келетін боласыз.
Ары қарай адам табиғатында естен шығармай, өзімізде бұрын жіберген қателіктер, тәжірибемізді еске түсіріп, басқа адамның кездесу кешінде жасап қойған майда қателіктеріне кешірімділікпен жауап қылып, қатты бақыламауға тырысыңыз. Ал алдын ала кешке ащы мінезбен, негативті ойдармен шығу әрекеті тек өзіңіздің уақытыңызды емес, басқа адамдың да талай энергиясы мен уақытын алатын паразиттік орынға айналады. Орнына үйде қала салып, өз көңіліңізді басқа жолдармен көтеруге тырысыңыз. Келесі жаңа кешке ашық қызық құмар, шексіз позитивті ниетпен шығуға дайындалып. Маған осындай нақты адам керек деп, кешке келуші адамды сол ойымыздағы тізіммен салыстырушы қателігіміз. Себебі ондай қатып қалған біздің мистер немесе миссис идеал деп көретін фантазиямыз өмірде жоқ екі мүйізді атты іздеумен бірдей болады. Ал шынайы анализ қылатын болсақ, ондай идеал одан да күшті адамды табуға шекерелейтін тосығызымыз болады. Шынында да келесі сұрақтарды: осы адам маған азғантай болса да ұнап келді ме? Ойымыздағы идеал адамның қасиеттерін минутқа болса да ұмытып, сол адаммен сұхбаттасу маған қызық па? Өзімді зорлауатқан секілді сезінбей жатырмын ба? Ақырында жақсы адам сияқты ма өзі? Деген дұрыс сұрақтар жеңіске әкеледі. Себебі түбінде өзімізге идеал деп таныған фантазия адам жай ғана кішкентай кезімізде ғашық болған кино кейіпкерімен, әншімен, тағы бір қандайдыр басқа өтірік имиджді адаммен байланысты болады. Ал шын өмірде ешкімді идеалды, шексіз сізге ұнаушы бола алмайды. Сондықтан соны бүгіннен бастап мойындап, ашық жүрекпен өзіңізді шектемеген халетте кездесу кешінен қарапайым бірақтан кілтті сұрақтарға жауап алуға тырысыңыз. Сүйікті киноңыздағы ақмақ персонажы ретінде өтірік махаббатты іздемей. Сондықтан көбірек кездесулерге шығып, шынайы өмірдегі адамдарды танып, өзіңізге ең ұнағанын табуға тырысыңыз. Себебі кинодағы махаббаттық байланыстар бір дегеннен пайда болатын феномен. Ал шынайы өмірде өзара әрекеттесу талай іздену нәтижесі ретінде келеді. Жалпы, шынайы байланыс ол әдемі түр туралы да емес. Шынайы байланыс әңгімелесуден, химиядан, тағы да бір-біріңізге жасаған құрмет белгілерімен пайда болады. Басқаға ұнамай қалу қорқынышы туралы. Себебі біз ұнамай қалсамшы деген теориялық ойдан өзімізді тағы да шектеуші боламыз. Дегенмен, дәл өзімізде талай адамдарды ұнатпай, ішімізде лақтыратынымызды ұмытып, жай ғана себептерін айтпаған біздің ақкөңілдігіміз басқаға келгенде толы соның пікір ойына шырғаланып қататын боламыз. Бірақ шынайы қарайтын болсақ, өзіміз не үшін нақты адамдарды лақтырғанымызды еске түсірсек, жай ғана маған дұрыс келмеді деген қарапайым жауап болатынын ұмытамыз. Сондықтан ұнамай қалатынымыздан шошымай, жай ғана бір-бірімізге дұрыс келмедік деп қоя салсақ қайтеді? Ойымызда жасырын комплекстерімізді басқаларға жүктеп, фантазия мен шындылықты шатастырып отырмай, шынымен блокировкаға тастады ма? Немесе бірден араласуды қойды ма? Мүмкін бір-бірімізге дұрыс келмейтінімізді түсінген шығар деп мейірімділікпен басқа одан да керемет адамдармен танысуға, кездесуге даяр боламыз. Ащы болып қалудың орнына. Ендігі кездесу кешінде маймыл болып барлық байланыс процесіне өзіңе жауапкершілік алу қателігі туралы. Себебі мүмкін бірінші кеште біраз ұялып, немесе жабық көрінген адам, екінші, үшінші, басқа кездесу кештерінде де өзін құрғақтығын көрсетуші болса. Яғни мүлдем аз сөйлейтін, суық мінезді, сен менің жағдайымды жаса дейтін адам болса, онда ол қандай керемет мисс немесе мистер красавица болса да, ондайлармен уақытыңызды шынымен кетірмеуге тырысыңыз. Себебі уақыт көп болғанымен, тек адамның түріне қарап қарым-қатынас құру өте күрделі болады. Әсіресе менің маймылым бол, көңілімді тап дейтін адамдармен. Себебі түбінде сізде, менде, барлығымызде тең өзімізге лайық бірдей махаббатпен қуанышта келетін адамдарға лайықпыз. Сондықтан тең қабілетті қатынасты көрсетуші адамдарға мән беріңіз.
өз жұбымды тапқан кезінде әлбетте бақытты болам деген ой туралы. Себебі бұл да қарапайым қатынасты шектеуге қабілеті ендігі біздің қателігіміз болып, себебі дұрыс адаммен, идеалды жанмен танысқан жағдайда да ол сіздің барлық өмірлік қуанышыңызға ешқандай жауапкершілік ала алмайтынын түсінген дұрыс. Махаббат, тіпті неке қарым-қатынастарында ешкім сіздің өміріңіз мәніне айнала алмайды. Сондықтан қайталай шынайы өмірді өтірік фантазия шындығына шақырушы киномен салыстырмай, өмірлік қуанышты жасап келіп жатқан әрекеттеріңізді анализ қылып, мүмкін жұмысыңыздан қанағаттанбай жатқан болсаңыз, немесе бір досыңыз болмаса, хобби, қыдыру, өзіңізді бала сияқты еркелетіп, мүмкін материалдық нәрселер әперіп, мүмкін жылы сөздермен өзіңізді қуантырып, әрекет жасайтын болсаңыз, соның өзі өмірімізді байыта алатын майда шүйделеріміз болады. Себебі түбінде махаббатты қатынас ол өмірдің бір бөлігі ғана. Ешбір керемет адамды жеке өзіңіздің өміріңізді байытуға ешқандай супер күштері бола алмайды. Ақырында көбірек кездесу кештеріне шығуға детіңіз, әлбетте тағдырыңызға жазылған адамды, жалғыз сол адамды табуға көмек беретін инструмент. Ондай дәрежеде әрине одан бұрынғы бұзылған қарым-қатынастарыңыз жылдам ұмытылып, талай тәжірибеден өткен сіздің жараланған жүрегіңіз өзімізге лайықтысын тапқанда, әрине шексіз қуаныш пен ризашылықты қарым-қатынасқа келуші болады. Яғни талай уақытпен еңбегіміз, жұмсалған тәжірибеміз барлығы да ақталады ақырында. Арғарай тағдырымызға жазылған адамның шын қадіріне жетіп, көзімізді жарқын ашуға көмек болатын тәжірибе. Мүмкін дәл сол себебі де көбіміз өмірімізде уақытпен сыналып келетін шығармыз. Сондықтан сіздің жалғыз тапсырмаңыз ол барлық кездесуге шыққан адамдарға ұнау емес. Асыл мінезіңізді көрсету себебі өзіңізге максималды дұрыс келетінін табу. Жалғыз өзіңізге керек адамды кездесу. Ол үшін әлбетте сіз өзіңізді еркін, ашық, қызыққұмар, позитивті, тағы да әрбір ендігі кешке тура бірінші рет шығып секілді, шексіз көңілді, сүйкімді болып шығуыңыз керек. Жұртқа құрметпен қарайтын болсаңыз, әлбетте, әрине өзіңізге лайықтысын табуыңыз тезірек болады. Ал кездесу кештеріне тек негативті, қараңғы бөлімдеріне мән бермей, өзіңізді позитивті бөлімдеріне қаратып, жасалған әрбір позитивті әрекетіңіз үшін өзіңізге майда шүйде сыйлықтарды алып беріп, кездесу, танысу процесін сол кілтті адамды табу саяхаты ретінде қабылдауға тырысыңыз. Әрине видеоролик соңында осындай жасалған ақпарат ұнаған жағдайда лайк, комментарий, подписка жасауды да ұмытпаңыз. Сонда Қазақ ТВ 92 каналында одан да көбірек видеороликтер келіп шыға береді. Дәл қазір болса, пока-пока, аривидерчи.